Шымкенттегі жерасты су сорғы құрылғыларын жасаумен айналысатын кәсіпорын өзінің 5000-ші өнімін жасап шығарды. Отандық тауарды озық инновациялық технологияның тілін жетік меңгерген жергілікті жас мамандар құрастырып жатыр. Қондырғыға қажетті қосалқы бөлшектер де осында жасалады. Өндіріс су шағатымыды көлемінде баламасы жоқ кәсіпорын. Серіктестік басшылығы бәсекеге қабілетті өнім шығаруға мемлекеттің қолдауының арқасында қол жеткізіп отырғандықтарын айтады. Қазақстанда жасалған құралдарға сұраныс артқан. Сейчас я начинаю собирать насосный агрегат, насосную часть марки УПП-1317-6. Дайындау цехның шебері Денис Ценитсен 5000-ші құрылғыны өз қолымен құрастырып жатыр. Жас маман озық үлгідегі технологияның тілін шетелге барып үйреніп келіпті. Енді сол білімін өндірісте қолданып жатыр. Қондырғылар айналмалы қалақшаның көмегімен жұмыс істейді. Әрбір ұяшық сұйықтықты 8 метр биіктікке дейін шығара алады. Сондықтан тапсырысқа қарай қуаттылығын көбейте беруге болады, дейді ол. Наш насос также отличается. Біздің су сору қондырғылары жоғары сапалылығымен ерекшеленеді. Заманауи қондырғылар оған қажетті қосалқы бөлшектерді әрбір миллиметріне дейін сәйкестендіріп кесіп, шығарып береді. Бұл өз кезегінде өнім сапасын жақсартып, біздің құрылғылардың бәсекеге қабілеттілігін арттырады. И наш насос является конкурентоспособным. Отандық тауарға қажетті қосалқы бөлшектердің барлығы қазіргі таңда осы заводта жасалынады. Су қондырғылары әрдайым жердің астында жұмыс істегендіктен оларға шірімейтін темір қолданылады екен. Мамандар бұлардың одан ары қарай мерзімін ұзарту үшін дайын өнімді бірнеше сағат күкірт қышқылына салып қояды. Қондырғылар жерасты суымен қатар шаймылау әдісі арқылы уран және кез келген сұйықтықты сорып алуға қауқарлы. Мұнда жылына 2,5 мың су сору құралы шығарылады. Олар негізінен су ресурстарымен, құрылыс, кәріз жүйелерімен, таукен және уран өндірісінде кеңінен қолданылады. Индустрияландыру картасын енген зауыт 2 жылдың ішінде сұраныстың 20%-ын өтеп отыр. Қазірдің өзінде көрші елдермен қатар 100-ден астам қазақстандық кәсіпорындармен келісімге отырған. Энергетикаға тоқталып өтетін болсақ, Қазатомпром компаниясы, ұлттық компаниясы, су ресурстары, ЖКХ, газводхоз, водоканал, осы аталған ұйымдарды насос жабдықтарымен қамтамасыз етеміз. Осы насостарды өндірумен қатар көптеген әлемдік деңгейдегі жаңағы Грунфос, АББ, Зульцер компанияларын, жабдықтарын өндіруші компанияларын және дилер және сервис қызметкерлерін көрсетуші болып табыламыз. Су сору қондырғылары толықтай жинал болғаннан кейін мына сияқты арнайы қауыздың ішіндегі сұйықтыққа түсіріліп, оның қаншалықты деңгейде жұмыс істейтін тексерілетін болады. Яғни орталықтан басқарылатын мына сияқты компьютер оның су сору деңгейімен аппараттың қаншалықты деңгейде дұрыс жұмыс істегенін көрсететін мына сияқты сертификат шығарып береді. Өндірісі өркендеп, құрылыс қарқыны бәсеңдемеген оңтүстік үшін отандық өнімнің маңызы зор. Жуырда зауыт жанынан тағы бір кәсіпорын іске қосылмақ. Онда қуаттылығы жоғары су сорғылары мен темір бұйымдар жасалады. Қосымша 80 жұмыс орны ашылады. Қазақстанда жасалған деген мөрмен шығарылатын өнім өзгеге тәуелділіктен арылтады, дейді зауыт басшылығы. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұратов, Шымкент қаласынан.